мәди рамбаевтан жаңа альбом үнтаспаның атауы соңғы қадам как будто карьерамды завершать еткенімдей айттым да уайымдамасаңыздар болады альбомды бұлай атауының себебі өміріндегі өзгерістерге байланысты ең бастысы ол, осы альбом мен, мен не айтқым келіп тұр мен өстім мен өзгердім өзгеруге соңғы қадам проблемалардан кету соңғы қадам деп осы альбом мен үшін ал енді қандай проблемалар екенін айтасың ба жеке өмір жеке емес өмір жалпы өмір көп нәрсе бар бірақ оны ыыы ә, айта алмаймын өйткені ол тек қана маған ғана емес ә, бірнеше адамға байланысты альбомда жеті ән олардың екеуі жарыққа шығып қойған қайта және ұстамаймын тректері бәрі бір сюжет құрайды жоқ ондай жоқ менде ол жерде махаббат бар қайғы бар ә хейтерлерге ответ те бар деп осындай осындай триктер бар бірінші өлең бірінші өлеңнің аты тағдыр ол тағдыр туралы тағдырдың ө, қаталдығы туралы осылай осылай болмай қалған ыыы қарым қатынас туралы деп айтсақ та болады амалым бар ма менде қалған әлде сезімдеріміз жалған сен білесің ғой қиын маан аман мен саған айтпаған сырларым бар ашылмаған туындыда үш хит бар оның бірі өзінің досы кайл рухпен ол енді ондай махаббат туралы қылығың не деген тәтті ә, деген сияқты мағынада айтылатын өлең бұл жерде бір ерекше ән бар атауы маса өйткені өзіңіз білесіз ә, соңғы уақытта көп негатив төгілді менің отбасыма менің ағама мамама маған тіпті де. сол негативке менің ә, жауабым жолың бол дегендерге қарадың сұлуыңды айыра алмай барады мені көріп жыладың мені көріп қуладың сахнада тұрып оттай жанама альбомның фокус трегі соңғы қадам былай айтсақ осы трекпен мен кешірім сұраймын бәрін мойындаймын қателіктерімді бәрін ыы ә, шын мәнінде бәрін былай жая деп кімнен кешірім сұрайсың сонда айтпаймын выпутывают айт деп болмай қалған қарым қатынас хейтерлерге жауап кешірім сұрау мәзе барлық сырымен осы альбомда бөлісті тыңдап баға беріп қойыңыздар